80 мың теңгеге жүргізуші куәлігін немесе әскери билет жасап беремін. Қазіргі күні әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде осындай хабарлама көбейіп кеткен. Тіпті бейне дәлелдеме түсіріп, міне мен сатып алдым, мың алғыс деп пікір жазған азаматтар да жетерлік. Олардың арасында солтүстік қазақстандықтар да бар. Құжаттарды сатып жатқан кім? Мұны Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері анықтады. Заур аға, сізге көп-көп рахмет. Міне, правамыз жасап беріп жатырсыз. Заур, брат, салам алейкум. Рахмет на праву. Я получил через 2 дня. Спасибо огромное. Вот, я получила право от Заура. Тут номер указан. Можете у него заказывать. Бұл кісілердің барлығы Заур есімді ер адамға алғыстарын жаудырып жатыр. Пікір қалдырған жандар Қазақстан мен Ресей азаматтары. Арнайы телеграм каналда мұндай видеолардың талайын көруге болады. Араларында Теріскей өңірінің тұрғындары да бар. Айтуларынша жаңағы Заур деген адам белгілі бір көлемдегі қаражатқа әскери билетпен жүргізуші куәлігін жасап береді екен. Әлеуметтік желіде автордың өзі жазған мынадай хабарландыру да бар. Біз ресми жүргізуші куәлігін жасаймыз. Түп нұсқада. Сіздің барлық деректеріңіз дерекқорда болады. Бағасын нақтылаңыз. Жүргізуші құқығынан айыруға қатысты мәселені де шешеміз. Әскери билет жасаймыз. Қазақстан, Ресей елдері бойынша қызмет көрсетеміз. Ал өзге мемлекеттер турасында нақтылап алу қажет. Құжаттар курьер арқылы сіздің қолыңызға тапсырылады, немесе почта бөлімшесіне жеткізіледі. Сондай-ақ куәліктерді өз қалаңыздағы автоционда немесе ауданаралық емтихандық тіркеу бөлімінен ала аласыз. Тауарды алмай тұрып, қызметтің 50% төлейсіз. Қалған соманы затты қолыңызға алған аударасыз. Естігендеріңіздей, барлық шаруа ресми түрде атқарыладымыз. Ақша төлесеңіз болды, дайын құжатты қолыңызға апарып ұстатады екен. Жүргізуші куәлігін жасату үшін 60-тан 80 мың теңгеге дейін. Әскери билеттің құны одан да жоғары. Бұл хабарландыруға Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері де кезей соқтап болыпты. Мамандар істің рас өтірігін білу үшін арнайы мониторинг жүргіздік дейді. Себебі Заур деген адам ол мүлдем жоқ. Біз бірнеше рет хабарласып, осы тақырып бойынша омен сөйлескіміз келген, өзіміз және осы мәселе пайда болғаннан кейін тайны покупатель деген метод арқылы өзіміздің жергілікті цондармен халыққа қызмет көрсету орталықтарын тексеріп, мониторинг жүргізіп, және арнайы спецсонда мониторинг жүргізген болатынбыз. Олардың бәрі бұл мәселе бойынша заңға қайшы келтірмей, заңды түрде жұмыс істеп жатыр. Бүгін аталған мәселе облыс орталығында өткен брифинг барысында талқыланды. Мән-жайды анықтау мақсатында тиісті орган өкілдері шақырылған. Олар да бұл ақпараттың жалған екенін жеткізді. Айтуларынша, мемлекеттік органдар мұндай құжаттарды сатумен айналыспайды. Бұл заңға қайшы әрекет. Военные билеты никто так просто так не продает, не отдает. Әскери билеттерді ешкім саталмайды. Өйткені бізде әр құжаттың нөмірі базада тіркеулі тұрады. Оны біреуге жазып беру мүмкін емес. Ол үшін бас бостандығынан айыру жазасы бар. Тұрғындар мұндай хабарламаларға сенбеулері қажет. Полностью везде ведется видеофиксация. Біздің орталықта жүргізілетін рәсімдер бейне бақылауға алынған. Емтихан тапсыру кезінде кабинет пен компьютердегі құрылғылар адамның іс-әрекеттерін жазып тұрады. Жүргізуші куәлігін алу деген оңай шаруа емес. Барлығы заң бойынша белгілі бір тәртіппен атқарылады. Тегін ірімшік тек қақпанда ғана болады. Мамандар тұрғындарға интернетте жүрген хабарламалардың бәріне бірдей сене бермеулерін сұрайды. Және аталған факты бойынша іздестіру шараларын жалғастырамыз дейді. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.